Днем шахтера. Байлығы дархандықтың бағасындай, табиғаты ерекше жаратылған, дәулеті қара алтын сағасындай, әлемге алтын нұры таратылған. Сара жол қосым салған жалғасындай, Екібастұз мекенім дара тұрған. Добрый день, уважаемые зрители и наши подписчики! Казахстанский народ чествует героев угля. И сегодня весь Горнянский край принимает праздничные приветствия и благодарность нашей необъятной Родины. Yarasında da bileni kuruş, жүрегі жомарт Екібастұз кеншілерінің егеменді еліміздің өркендеуіне, жас мемлекетіміздің даму жолында атқарған еңбегі ұшан теңіз. Сәт сайын молдалап көндірілдіріп, баһадүр қуатпен барлық қазақстандықтарды жарылқап жатқан ерен еңбек иелері бүгінгі төл мерекелерімен шын жүректен құттықтаймыз. С днем шахтера. Баршасына береке білік. Серпінді еңбек өркенді табыс тілейміз. Нурмагомед, мечтал ли ты, особенно в детстве или в юности, о том, чтобы совершать героические поступки? Әрине Айнагүл, негізі қазір де ерлік жасаудан мынау жүрмін. А ты знаешь, оказывается, для этого вовсе не обязательно быть суперменами. Достаточно стать шахтерами. Ведь это профессия мужественных и смелых людей. Иә, өз өміріне осы кәсіппен байланыстырған батыл, ер жүрек, кәсібіне адам, еңбекқор жандардың бірі бүгін бізде қонақта. Слово передаем нашим соведущим, которые находятся вместе с нашими гостями. Айнұр, Айдос, сөз тізгіні өздеріңізде. Спасибо, Нурмагомед. Богатырь, Восточный. Эти величавые имена стали символом угольной мощи, показавшей всему миру, что все задуманное человеком возможно. А сегодня у нас в студии в гостях Каиргельдин Мурат Амангельдинович, машинист роторного экскаватора, бригадир разреза Восточного. Здравствуйте, Мурат Амангельдинович. Здравствуйте. Чем вас привлекла профессия шахтера? Когда я работал монтажным, как Казпромтехмонтаж, мы строили собирали роторные экскаваторы. Это в далеком 80-м году. И вот так несколько лет я там ходил, собирал, видел все это, такую мощную технику эту. А потом, через несколько лет, к этому, в 84-м или 85-м, начали уже открываться разрез Восточный. И там открылись курсы как раз машинистов, помощников роторного экскаватора. И мне, как вот несколько лет участвовал в сборке этих могучих машин, роторных, и охота была такое, привлекло поработать на нем. И я пошел в курсы, выучился, потом, когда открылся Восточный разрез, перевелись туда, и первые экскаваторы погнали как раз на разрез Восточный. И я с этого времени до сих пор там работаю. А были ли бы у вас какие-либо трудности в вашей работе? В этой профессии, горняка, как шахтера, всегда есть трудности, как погодные условия, сама эта обстановка, там, пыль, мороз, такие. И само это условие всегда такое, такая большая махина работает, всегда надо соблюдать технику безопасности, всегда друг за другом контролировать, что вот эта трудности, она так-то была, раньше мы молоды были, не думали, и
все мы с этим с удовольствием работали. Спасибо. А были ли в вашей жизни такие моменты, когда вам хотелось сменить профессию? Ну вот эта профессия, кто начал работать в этой угольной промышленности, тем более в этих роторных экскаваторах, она подтягивает себя, она затягивает и со временем, как сперва я помощником работал, потом машинистом, управлять такой большой техникой и постоянно вот это вот, как на горы вот это уголь давать, это все интересно было. Что бы вы посоветовали нынешней молодежи, которые еще не определились в жизни с выбором профессии? Молодежи есть выбор, конечно, везде. У них, они должны подумать, прежде чем куда-то пойти, это какая работа, какое условие, какие возможности. Спасибо, Мурат Амангельдинович. С профессиональным праздником вас! Итак, друзья, у нас в гостях Синицын Юрий Васильевич, старший машинист роторного экскаватора разреза «Богатырь». Юрий Васильевич, здравствуйте. Здравствуйте. Чем привлекла вас профессия горняка? Когда начиналась моя трудовая деятельность на разрезе «Богатырь», меня поразило масштабы большие добычи угля, гигантские исполины роторных экскаваторов. Поэтому я связал свою деятельность с роторным экскаватором. Когда я прихожу сейчас на экскаватор, по прошедшему времени трудовой деятельности, я стал старшим машинистом, я привожу механизмы в движение. И этот исполин гигантский, с моими руками управляемый, становится как живой организм. И мы втроем, получается, я машинист ротора, экскаватор и машинист погрузки, как одно целое. В один поток угля идет непрерывный, и мы как живой организм. Вот это мне привлекло. С какими трудностями вы сталкивались в вашей работе? Ну, трудности у нас всякие, но основное, я считаю, трудности, это у нас погодные условия, потому что много приходится у нас работы, производить ремонтные работы и прочее. Были ли в вашей жизни такие моменты, когда вам хотелось сменить профессию? Ну, наверное, нет. Я избрал ее раз и навсегда. У меня были предложения, когда после службы в армии нам предлагали на КАМАЗ завод устроиться работать, потом в Тюмень. Я всегда говорил, отказывался, потому что горняцкая профессия горняка меня привлекла раз и навсегда. Я как бы, получается, ну, как бы сказать, предан избранной профессии. Вот так. Что бы вы посоветовали нынешней молодежи, которые все еще не определились в жизни с выбором профессии? У современной молодежи я бы посоветовал, прежде чем выбрать профессию, нужно хорошо все взвесить. Как говорится, 7 раз отмерь, 1 раз отрежь, чтобы потом вам в процессе трудовой деятельности эта работа доставляла удовольствие, чтобы вы со смены уходили или в конце рабочего дня с чувством выполненного долга, чтобы вы работали эффективно, ваш труд был эффективен, эффективная ваша деятельность была, и вы от этого получали удовольствие. Спасибо вам за прекрасную беседу. А вас с профессиональным праздником поздравляют творческие коллективы ГЦК «Нерв». Встречайте! Кеншілерім кенмен асыл, тасып жатсын берекен, жыр толтырған жүректердің құтты болсын мерекең. Екібастұз кеншілері, Алталашқа әйгілі, тоқтамасын табыстары, жарықтасын айбыны. Горняки шагают браво, хоть бывает нелегко. Громкий марш шахтерской славы раздается далеко. Қаласында шахтерлердің қызу еңбек қайнаған, Екібастұз еңсең биік, гүлдей өсіп жайнаған. Болашақтың іргетасын қалап жатқан шаттана, кеншілердің зор қайратын ұрпақ айтар мақтана.
славной армии Горняцкой поступь далеко слышна. Узы этой силы братской ощущает вся страна. Келешегім жарқын айқын, шақыруда тәтті үміт, мерекеде біз тілейміз шаттық, бақыт, сәттілік. Ты права. Трудовые династии – это бесценное богатство и опора любого предприятия. Они всегда были приметой стабильности, сильного духа предприятия и его социального единства. Міне осындай өнегелі, өзге отбасыларға үлгі болып, өзі өнген отбасылардың бірерін қазір өз көзімізбен көріп, тілдесек қалай қарайсың? Келісім, Айнұр Нұрмағамбет, слово передаем вам. Рахмет әріптестер, менің жанымда Шығыс разрезінің ең үлкен кеншілер әулетінің мүшесі, Қазақстан Республикасының еңбек ері, Екібастұз қаласының құрметті азаматы Әміренов Ришат Бабайұлы. Жалпы қош келдіңіз аға. Өзіңізге қойылатын бірінші сұрақ, жалпы бұл салаға өз қызығушылығыңызбен келдіңіз бе, сол жайында айтып өтсеңіз. Негізі менің ең бірінші мамандығым мұғалімдік болған. Жалпы физика және еңбек пәнінің мұғалімі болдым. 5 жыл өлең орта мектебінде жұмыс істегеннен кейін осы көмір саласы Екібастұздың бір атағын көтеріп тұрған сала болғасын, осыға өзім көңілім бұрып тұрды. 85 жылы Шығыс кеніші ашылғаннан кейін бір жыл өтпей 86 жылы осы Шығыс кенішіне келіп орналастым. Бұл саланың маған ұнағаны бір ауыр техникаларды басқарып, осы халқымызға азда болсын көмегіміз, әр үйге жылу, әр үйге жарық беру деген бір алдындағы сондай міндет тұрды. Рахмет аға, жалпы қазір біздің білуіміз бойынша осы салада өзіңіздің туысқандарыңыз істейді, отбасыларыңызда 7 адам істейсіздер. Бала шағаларыңыз жалпы кейін осы салаларға қарай жалғастыра ма? Әрине, оған мен сенімім зор. Дегенмен де бұл ауыр жұмысқа, осындай қауіпті көп жұмысқа мен балаларымды үгіттеген емеспін. Олар енді менің осы еңбектегі жеткен жеңістіктерімді бағалап, менің жұмыстан қалай қуанышты келіп, осы жұмыс туралы үйде көбірек сөйлегендіктен болар, соны менің артынан еріп, 2 ұлым, 2 қызым, керек десеңіздер 2 күйеу боламда, барлығымыз бір салада жұмыс істейміз. Біздің жалпы еңбек өтіліміз осы балалардың бәрін қосқанда 165 жылдан асады. Жалпы осы еңбек жолында есіңізге қалатын бір қызықты оқиғаңызбен бөлісіп өтсеңіз. Әрине, осы еңбек істеп жүргенде үйдегі қызықтарды енді бөліп жарып айта алмаймын. Барлығы қызық, үйде барлық балалардың, немерелердің іс-қимылының бәрі қызық қой. Дегенмен бір жұмыста болған бір жағдайды айтып кетейін. Бір ауыр редукторды босатып ала алмай жатты. Таңертеңнен бастап түске дейін түскізілісі келді. Сол кезде жігіттерге айттым, жүріңіздер, асымызды ішіп алайық, сосын бір Алла жөнін берер еді. Осы саланың ішіндегі барлық мамандықты біз қосып жатамыз ғой жаңағы. Осы біз ас ішіп отырғанда жердің жарылысы болды, көмірді бізде өте жарылыс болды. Енді әлгіден кейін асымыз ішіп келсек, жаңағы шығара алмай жатқан ауыр редукторымыз өзі босап, дайын тұр. Міне осындай бір қызықтар, жаңағы айтқанымыз, барлық сала бір-бірімен байланысты.
Әрине, жалпы бір елдің болашағын көргің келсе, ол елдің жастарға қарап айтады да. Қазіргі жастарымызға көңіліңіз тола ма? Болмаса жастарға айтар ақыл кеңесіңіз болса. Мына елбасымыз 2013 жылдан бастап осы мерейлі отбасы тойын өткізіп отыр. Бізде мына сол 15 жылы мерейлі отбасына қатысып, сол кезде мен білгенім, естігенім, көргенім біздің елімізде осы Павлодар облысында қаншама үлгі алатын отбасылар бар екен. Осы жастарға осындай үлгілі отбасылар көбірек болса, солар насихатталса, жастарымыз еңбектен қашпайды деп ойлаймын. Қай еңбекті, қай саланы таңдасын, олар өздерінің жанымен, сүйіспеншілігімен сол істі орындайтын болса, біздің болашағымыз сенімді қолда деп ойлаймыз. Жақсыға үлкен рахмет, сырлы сұхбатыңызға, өмір жасыңыз ұзақ болсын, мереке құтты болсын. Менің қасында богатырь разрезіндегі ең үлкен кеншілер әулетінің мүшесі Сейфолла Хайруллович, технологиялық қызметтің бас технологы. Әулеттің 9 адамы осы кәсіпорында еңбек етеді. Жалпы олардың еңбек өтілдерін қосар болса, олар 156 жылдан асады. Добро пожаловать, Сейфолла Хайруллович. Давайте начнем нашу беседу. Нам очень интересно, кто самый первый начал работать в этом предприятии, с вашей династии? С нашей династии первым открывателем был отец, это еще был Иртыш уголь, потом позже Экибастуз уголь разрез, а потом уже богатырь Аксис умер, богатырь умер, потом уже мать работала, а потом я, супруга, потом дети, сноха, зять, так и пошло династия. Прекрасно. Хотите ли вы, чтобы ваши внуки продолжили вашу династию в дальнейшем? Да, конечно, желательно, чтобы не прекращалась наша династия, а приумножалась, потому что с 2013 года, когда шествует вот эта программа династии, я уже многих знаю в Экибастузе, много таких семей, и чтобы эта традиция продолжалась. Спасибо. А когда вы собираетесь за столом, дома, всей семьей, обсуждаете ли вы рабочие моменты? Да, конечно, когда семейное торжество какое-то, мы обсуждаем, потому что мы работаем, у меня 2 сына, они по моим стопам пошли, зять тоже. Я начинал сам со слесаря, потом помощником машиниста, машинистом был, с инструктором работал, замначальником, начальником депо, сейчас главным технологом. Я все этапы прошел, им интересно, и мы, бывает, спорим с ними. Спасибо, Сейфолла Хайруллович, с профессиональным праздником вас. Можете поздравить ваших коллег? Спасибо за поздравления, я тоже присоединяюсь, что у нас город не только энергетика, а в основном первоначально был шахтерский город. Всем шахтерам здоровья, успехов и всего наилучшего. Спасибо. Together.
батыр деген кім? Батыр дегеніміз елі үшін жанын беріп, жан аямай, басын бәйгеге тігіп қызмет еткен рухты тұлғалар деп ойлаймын. Иә, дұрыс айтасыз Айнұр. Елімізде қаншама батыр, ер жүрек бабаларымыз болғаны белгілі. Менің ойымша, бүгінгі күннің батырлары сол күннің өзі. Асылдың сынығы, қаламыздың дамуы мен өсуіне үлес қосқан ардагерлерді де солардың қатарына қосуға болады. Дәл таптың, себебі ардагерлер қазіргі жастардың бой түзеп қарап өсетін, үлгі алатын, тарихи тұлғалардың бір болып қалыптасатын үлкен бір мектеп болып саналады. Олай болса, кезекті Нұрмағамбет пен Айнагүлге беріп, сол кісілермен әдемі әңгімесін жалғастырсын. Рахмет сіздерге, Айдос, Айнұр. Біздің елде батыр ардагерлер көп. Әрқайсысы бір төбе, өмірлері бір тарих. Сегодня у нас в гостях ветеран завода РТО, который относится к ТО «Богатырь Көмір», полный кавалер знака шахтерской славы Ларионов Леонид Акимович. Здравствуйте, Леонид Акимович. Здравствуйте. Как вы приехали в город Экибастуз? Как это все начиналось? После школы я 2 года проработал на горном предприятии в Восточном Казахстане «Шахта». После 2 лет поступил в Кемеровский горный институт, и уже когда работал я слесарем на шахте, потому что только на шахте, на горах можно было работать молодому человеку. Значит, я понял, что ремонт – это для меня. И поступил в Кемеровский горный институт на электромеханический факультет по специальности горные машины, где я учился ремонтировать горные машины, проектировать горные машины и готовить, строить горные машины. Но после окончания института я приехал в Экибастуз по направлению. Направление выбрал сам. И сразу устроился на СМ-5. Тогда не было завода ГТО, СМ-5. Это было в каком году? Это было в 1965 году, после окончания института. В институт я поступил в 60-м. Ну вот, и работал мастером первое время, потом начальником производственного отдела, замдиректором по производству. После того, когда в 1969 году был сдан первая очередь завода ГТО, в 70-м году, в 71-м году СМ-5 перешел, трудящийся СМ-5 полностью перешли на завод ГТО. И уже начали работать там. Уже по-новому начали работать, конечно. Потому что СМ-5, было очень малые возможности. То есть станков не было. А когда мы перешли на завод ГТО, там столько хороших станков, что мы просто возрадовались. Ну, это работал я замдиректором по производству, потом главным инженером. А потом вот последние 25 лет работал директором. И на пенсию пошел как директор. Ну, у меня очень ярко в памяти сдача завода ГТО. 69-й год, первая очередь сдачи ГТО. Это был декабрь месяц, как всегда, к сожалению, сдавалось почему-то в конце года. В 70-м, 71-м году была дана вторая очередь, потом третья, и уже в 75-м году мы перешли полностью на построенный завод все 4 очереди. Расскажите, вот, чем вы на данный момент занимаетесь? Я сам еще работаю на заводе электрических машин, Экибастузский завод электрических машин. И часто мне приходится ездить на завод РГТО. К сожалению, тех, которых я уже знал, там уже нету, зато хорошо, много молодежи, приветливой и так далее. То есть связь с заводом РГТО я не теряю, чисто профессионально даже. Классно. А скажите, пожалуйста, вот вы говорите, молодежь очень много. Что бы вы хотели пожелать этой молодежи? Что не хватает нам? Я хочу молодежи сказать, что не надо хватать, значит, черт знает что, журавля в небе. Надо спуститься на землю и осваивать свою какую-то специальность, значит, и потом в этой специальности совершенствоваться. Вот тогда будет дело. Леонид Акимович, поздравьте, пожалуйста, всех горожан, всех шахтеров нашей страны с профессиональным праздником. Я с удовольствием поздравляю всех трудящихся Экибастуза. Желаю им счастья, желаю им чистого неба, желаю им процветания, желаю им всего самого-самого хорошего. Мы тоже вам желаем крепкого здоровья и всего наилучшего. Спасибо. Вас тоже с праздником. Спасибо, спасибо. Біздің қасымызда Шығыс разрезінің ардагері 23 жылдық еңбегін осы кәсіпорынға арнаған
Шабар Мұрат Исламұлы. Қош келдіңіз аға. Жалпы еңбек жолыңызды қалай бастадыңыз? Қай жылдары келдіңіз қаламызға, сол жайында кеңінен айтып өтсеңіз. Мен 20 жылдан артық құрылыста жұмыс істедім. Көкшетау жағында элеватор құрылып салды. Лаборанттан бастап зам начальника СНП-ға дейін жеттім. Бірақ та дәм жазып жолдастар шақырып осы Екібастұз деген жерге шақыра берді. Осында комсомольский молодежный стройка болып жатыр. Анау деп 81 жыл келдім. Почетный шахтер, қаланың ардагері Мұздыбаев Мәлік деген еске алам 2-3 жылдықта қайтыс болды. Сол жолдастар қоймай мені шақыра берді. Соң келдім. Келгенде соң құрылысқа енді шақырды. Қызықтырғаны мені шығыс разрезі. Онда енді жаңадан су жаңа шет мемлекеттің техникасы келіп жатты. Соған не болса да кірісейін деді. Жігіттері жоқ, сен енді сондай 20 жылдай істеген сенің еңбегің бар ғой, құрылыстағы бол, үлкен жұмысқа ертең итереміз деп қояды. Мәзім жоқ, мен шаршадым құрылыстан, сол разрезге барып, мен 3-ші разряд слесарьдан бастадым. Содан кейін ар жағынан тағы да оқып, машинист конвейер болдым. Машинист конвейерге кейін машинист штабель-укладчика, перегружатели, оның оқуын бітірдім. 7-ші разряд повышенныймен сол зейнетке шықтым. Жалпыға осы салаға өз қызығушылығыңызбен келдіңіз ба? Есте қаларлықтай бір кейін еске түсіріп күліп отырарлықтай қызықты оқиғаларыңыз болды ма? Соны бөлісе кетсеңіз. Енді о кезде жаспыз қой, бізде қызметкерлердің өзі профсоюз бар ғой. Сол профсоюз жылда, қазір ол азайды, жылда біздер добойын, шағын, бәрінен күрестен басқа, енді бәрімен айдан астық. Көп жігіттер сонымен шолданып жүрдік. Қазір ондайды міне көріп жатқаным жоқ аса. Анда-санда шаңғыл деген шығарады, теннис деген шығарады, а бұлай бұрын жүгіру да болды, лыжымен де, жаяу жарыста болды, бассейнде де болды. Көп қазір сол әлсіреп қалды. Жастарға айтарым, міне жақсы жалақы аламын десеңіздер, разрезге барыңдар. Ең керегі мынау техникалық ғылымды білсең, қай жерде болсаң да сен аш қалмайсың. Жақсы аға, рахмет. Бізге келіскеніңізге, осында келіп сұхбат бергеніңізге үлкен рахмет. Бүгін бізбен бірге болған Шабар Мұрат Исламұлы. Үлкен рахмет. Құрметті достар, бүгінгі бағдарламамыздың тағы бір құрметті қонағы Екібастұз қаласының ардагерлер кеңесінің төрағасы, көмір саласының ардагері Самат Жайынұлы Рамазанов. Сәлеметсіз бе? Самат Жайынович, сізді енді қала түгел біледі, қала ғана емес, облысымызда, республикамызда біліп жатады. Ең бірінші сұрақ енді сіздің еңбек жолыңызды бірі білер, бірі білмес дегенмен жалпы осы көмір саласына, Екібастұз қаласына, осы мамандығыңызға қалай келдіңіз? Сол жөнінде бір айтып өтсеңіз. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті жерлестер, кеншілер. Шын айтқанда 46 жыл өтті. Ойлаған жоқпыз біздер енді осы 74-ші жылы кеншілер факультетін бітіріп, Рудный қаласында, Қостанай облысында осы Екібастұзға келіп қаламыз.
бірақ амал жоқтықтан кенші болғасын, өздеріміз таңдап алғасын келіп, 12 жігіт қоштасып осында келдік. Ұстаздарымыз енді белгілі азаматтар, ол кездегі директорлеріміз қолына түстік дегені, Куржей, Аксений дегендер бар. Тағы да біраз азаматтар, кеншілер өзі, машинист экскаватордан. Содан бастап, міне уже 46 жыл осы қаладамыз. Олай қараңыздар, ақпарат бойынша, бүкіл ел бойынша 115-117 миллион көмір артыр. Бүкіл ел бойы. Соның арасында Екібастұзда 60% Екібастұз береді. Көріңіз бе? Оған қарағанда міне қазіргі өзіміздің 54 жылдан басталды. Көмірді арттыру осы Екібастұзда. 25 желтоқсанда 65 жыл өтті міне. Менің есімде қандай қиыншылықты көрген кеншілер, қандай қала болды. Қазіргі қаланы қараңдар, өркейіп тұрған қала ма енді? Жалғастырып отырған міне жастар қазіргі. Сол мен айтып отырған бұл енді жастарға есінде болсын дегендер. Қандай қиыншылықпен осы қала салынды деген. Богатырь разрезіне мен деген бірінші келгенде Станислав Павлович Куржей күтіп алып біз деді. Ал енді ана разрезден бастаңдар, дорожный мастер дейді ол кезде. Жарайды дедік, енді қалай? Кенші факультетін бітіргесі, содан бастадық. Әрбір нелер мамандарды өттік қой. Ең соңғы міне Совет үкіметі сатылып кеткеннен кейін біздер деген ең соңғы объединение сата бастағаннан кейін директор объединения Екібастұз болды сол кезде әлеуметтік жағдайын, кадр жағдайын өзін бақылап жүрді. Сол жұмыс. Сосын міне қазіргі міне ардагерлер кеңесімен жұмыс істеп жүрді. Я скажу, что тот, наверное, те люди, которые сейчас многих уже и нету, пенсионеры, я преклоняю голову, потому что практически каждый раз приходилось с ними встречаться на разрезах, на заводах. Я скажу, что вот это его, за их терпение, за их веру в будущее, что будущее поколение все-таки, оно будет жить лучше, наверное, это самое главное. Мы верили, и я думаю, что вот это дань уважения День шахтера в первую очередь им, нашему старшему поколению, что выдержали, передали эстафету нынешнему поколению, потому что сдали вот какие оригинальные, крупные, единственные в мире крупные богатыри, восточные с уникальной технологией. Дали какие уникальные сейчас разрезы, технологии. И вообще, я скажу, сейчас это все в руках у молодежи. Управляет ими, это же электроника, автоматика и так далее. Я горжусь, что мне приходилось работать именно с такими замечательными людьми. И эстафету принимает сильным духом наша молодежь. И видите, как расцветает город Екібастұз, какая атмосфера в целом. Я имею в виду в плане строительства, социальных объектов, жилья. Я думаю, пора, наверное, все это дело, как говорится, твердой подступью идти, и молодежь знала и верила, чтобы знали, где разрез Богатырь, знали, где ГРС-1, и чтобы мы завтра знали, что, уйдя на пенсию, допустим, нынешнее поколение работающих знали, что придет им смена достойная, вернее, вслед к ним достойной смены. И хотелось бы от всей души поздравить всех наших ветеранов, нынешних наших горняков, с наступающим праздником Дня шахтера, пожелать им крепкого здоровья, счастья, светлого неба над головой, чтобы наш город процветал, чтобы всегда можно было с уверенностью, спокойной душой возвращаться домой, чтобы радостно было нам всем. Мы знали, что для чего и зачем вы работаете. С праздником вас, уважаемые шахтеры и горняки. Вас также с праздником, Самат Джаевич. Рахмет. Вам тоже здоровья, счастья, Рахмет. всего наилучшего. Через рощи шумные
Айнұр, сіз меңгерген мамандығыңызды өз қалауыңызбен таңдадыңыз ба? Әрине, Нұрмағамбет, әрине өз қалауымен. Олай болса, бағдарламамызға дейін біздің әріптестеріміздің дайындаған академик Қаныш Сәтбаев атындағы Екібастұз қалалық инженерлік техникалық институтына барып, болашақ тау-кен мамандығының студенттерімен сауалнама болады. Да, эти ребята будущее не только нашего города, но и нашей большой страны. Друзья, внимание на экран. Какую профессию вы выбрали? Я выбрал профессию горное дело и добыча полезных ископаемых, а именно горное дело – открытая разработка месторождений полезных ископаемых. А чем вас заинтересовала данная профессия? Данная профессия является продолжением моей предыдущей профессии. Я тоже поступал по разработке горного оборудования, поэтому пошел туда же. Также мой отец работает в предприятии ТО «Богатырь-Комир», поэтому я туда же иду. А хотите дальше в будущем работать по этой специальности? Да, конечно. Сіз қандай мамандықты таңдадыңыз? Мен кен ісі мамандығын таңдадым. Яғни осы ИТ университетінде өзіме қызық болғаннан кейін таңдадым. Бұл мамандық сізді несімен қызықтырды? Бұл енді ең бірінші ата-анамның өтініші болғандықтан, екіншісі бұл кен ісі мамандығы да бір жағынан бір шығармашылық мамандық деп қабылдауға болады. Себебі барлық тау-кен мәселесі дәл осы кен ісі мамандығында қаралатындықтан өзіме бір қызықты болды. Алдағы уақытта осы мамандықпен жұмыс істегіңіз келеді ме? Енді әрине оқып жатқаннан кейін қазір соңғы курсқа міне аяқ бастық. Бітіргеннен кейін барынша осы өз оқыған мамандығымды игеруге тырысамын. Какую профессию вы выбрали? Я выбрал горное дело, потому что это одна из самых востребованных профессий в нашем городе. Чем вас заинтересовала эта профессия горного дела? Ну, во-первых, мои родители посоветовали мне поступить на эту профессию. Во-вторых, я сам сейчас вижу то, что это очень надежные условия труда и плюс есть перспективы карьерного роста. По окончанию вуза хотите ли вы продолжить работу в этой профессии? Да, в этой сфере? Да, обязательно. Мреют флаги, небес просторы высоки. Пример героя и отваги для нас шахтеры горняки. Их слава облетает страны, воспев высоким гимном труд. Богатыри и великаны из недр уголь достают. Нет меры для шахтерской силы, она не в миллиардах тонн, она как жаркое светило, тепло и свет дает наш дом. Да здравствует шахтер державы! Ввысь знамя, тверже шаг и строй. Шахтерам всем почет и слава. Будь славен, богатырь-герой! Ты иди, не сверни и не падай, упадешь, поднимись, и будет тебе наградой цели заветной высь. Я плыву к неизведанным далям, в юго шторм не страшат меня. За мечтой я иду отчаянно, и на полюсе тоже я. Голубой океан уплываю, под землею я уголь рублю. По дорогам опасным шагаю, все смогу и добьюсь, что люблю. Көмір біздің аймақ дамуының негізі. Уголь – это солнечная энергия, спрессованная веками в черный горячий камень. Это вечный огонь и память. Шахтерский труд – это труд во благо жизни, которым мы не перестаем радоваться. Коллеги, у нас еще один прямой эфир. Это молодежное крыло Разведа Восточного. Здравствуйте, горняки! Уважаемые экибастузцы, на связи Разрез Восточный, Совет молодежи и профсоюзный комитет Разреза Восточного ОИЕК. И для начала, конечно, мы хотели бы вас поздравить с праздником, с Днем Шахтера.
горняки, мы всегда уважаем этот труд, всегда ценим его и стремимся к большему. Хотел бы слово предоставить председателю профсоюзного комитета разреза Восточный для поздравления вас, горняков, дорогие экибастузцы. Добрый день, уважаемые жители города Экибастуза. Мы вас приветствуем и поздравляем с праздником, с Днем Шахтера. И горняков разреза Восточный поздравляю с Днем Шахтера и 35-летием разреза. Желаю вам всем крепкого здоровья, семейного благополучия и успехов в вашем нелегком, но нужном для нашей стране работе. Всего вам самого доброго и хорошего. Хотели бы дальше продолжить, получается, на нашем очередном собрании, которое мы проводим каждый раз, соблюдая санитарные меры в связи с нашей в этом году пандемией. Это очень тяжело, конечно, для нас, для всех, но тем не менее работа у нас продолжается. Хотели бы сказать, что в такой трудный год мы не забываем про наших пенсионеров, наших ветеранов, детский дом, где мы являемся шефами этого подразделения. Хотелось бы сказать, что в эти трудные моменты наше производство, наше руководство, Совет молодежи, профсоюзный комитет, все мы очень всегда вместе и дружно помогаем в столь нелегкое время для нашей страны. Спасибо вам, что нашли время и вышли с нами на связь. С праздником вас! Ереке құтты болсын. С Днем Шахтера! Қаралған қаһарманы ол тұрады, от көрсең көз алдында сол тұрады. Шахта емес, жер үстінен құрыш шөміш, бір қарпы, бірақ оны толтырады. Славься, родная страна! Мир вам, родные просторы! Уголь даешь на горах, честь вам и слава, шахтеры! Славься, герой-шахтер, никогда не изменят тебе. Дали родных небес, где горит звездой судьбы свет твоих надежд. Мощь твоя, шахтер, сплоченная семья, шик твоя, шахтер, казахстанская земля. Честь твоя, шахтер, великая страна, и пусть вера и любовь хранят тебя. Воспевают благодарные сердца подвиги шахтерского труда. Твоя, шахтер, сплоченная семья, Шик твоя, шахтер, казахстанская земля. Честь твоя, шахтер, великая страна, и пусть вера и любовь хранят тебя. Воспевают благодарные сердца подвиги шахтерского труда. Всех с праздником, мы поздравляем с праздником. Спасибо вам за труд ваш непростой. Пусть будет в жизни солнце, будет радуга и небосвод над нами голубой. Всех с праздником, мы поздравляем с праздником. Спасибо вам за труд ваш непростой. Пусть будет в жизни солнце, будет радуга и небосвод над нами голубой. И над степью летят, словно ветер, слова. С
Днем шахтера, страна мира, света, добра, жарче пламя угля, славься на костре.